Саламатсыздар ма? C++ тілдеріндегі депрограммалау барысында келесі тақырыбымыз жолдық мәліметтерді өңдеу немесе жолдарды өңдеу деп аталады. Негізгі қаралатын сұрақтар символдық массивтер, жолдар, жолдарға қолданылатын амалдар және жолдарды өңдеу түсінігі, жолдарды өңдеуге қолданылатын функциялар, жолдан ішкі жолдарды іздеу алгоритмдері. Жалпы мәліметтердің типін өттік, ал құралымды типтердің қатарында символдардың тізбегінен тұратын элементті жолдар деп атайды. C++ тілінде символдық жолдар символдық массив түрінде ұйымдастырылады. Яғни жолдық мәліметтерді өңдеу қажет болса, символдық массив сипатталады. Мұндай массивте жолдың әр элементі үшін жеке ұяшықтар бөлінеді. Және жолдың соңына /0 таңбасы қойылатын болады. Сондықтан, егер 10 элементтен тұратын жол болатын болса, онда ондай жолға 11 элементтен тұратын массивті сипаттау қажет. Символдық массивті сипаттау және инициализациялау немесе тағайындау мына түрде жасалады. Көріп отырғандарыңыздай, символдар тізбегі болғандықтан char S массиві 10 элементтен тұратын. S массиві 5 элемент тұратын, символ атаулы массив идентификаторлы 100 және name 25 элементтен тұрады. Символдық массивті инициализациялауға болады. Ол үшін символдардың тізбегін апострофқа алып, фигуралық жақшада мына түрде көрсетуге болады. Көріп отырғандарыңыздай, book массивінің өлшемі көрсетілген жоқ. Бұл тағайындау барысында, инициализациялау барысында, мұнда қанша символ көрсетілсе, сонша элементке орын бөлініп, сәйкесінше массивтің типі анықталатын болады. Немесе, символдық массивте K3 массивіне, мысалға, 5-1-7 символдарынан тұратын жолды меншіктетуге болады. Бұл жағдайда өлшемі сәйкес келіп тұрғандықтан, 5-1-17 цифрларынан өрнектелген жол меншіктейді. Ал егер массивтің өлшемі 3 болып, жолда 10 немесе одан да көп символ болатын болса, компилятордың түріне қарай оның өлшемін өзгерте отырып, жолды толығымен қабылдау мүмкін, немесе 3 элементіне ғана жолды тағайындайтын болады. Жалпы массивтің тақырыбын өттік. Сол секілді символдар массивінде де элементтері 0-ден бастап нөмерленеді. Яғни, мысалға S5 символдық массиві болатын болса, онда символдары 0-ден 4-ке дейін индекстеледі. Символдық массивті енгізу және инициализациялауға мысалдар қарастырайық. Мысалға char pen 12 пеннің аты. Мына жерде өлшемге қатысты 5 элементтен тұратын символдық массив алайық. Немесе статикалық түрде анықталған char символдардан жаңағы OPR, жаңағы операция. 11 элементтен тұратын жолды меншіктетейік. Міне көріп отырғандарымыздай, информация сөзі 10 символдан тұрады тұрақты, және 11/0 таңбасына арналды. Бұлайша инициализацияланған кезде жолдың соңы таңбасы автоматты түрде жалғанатын болады. Ал егер литерлер арқылы анықтайтын болсақ, тағайындайтын болсақ, онда ол жағдайда литердің /0 таңбасын қолдап қою мына жерде міндет. Пәннің атауын енгіздірту үшін STDIO тақырыптық файлында gets функциясы қарастырылған. Gets функциясы арқылы жол енгізіледі. Gets функциясы мен енгізудің мағынасы неде? Gets функциясы арқылы енгізілген кезде ажыратқыш таңбалары да қосып алынып тексеріледі. Сол секілді жолды puts функциясы мен шығарған тиімді. Кейін объектілегіне енгізу жасалатын болса жолды, ол пробел таңбасына дейінгі ғана мәліметті оқитын болады. Сондықтан, жолды ажыратқыш таңбаларымен толық оқып алу үшін gets skin объектісінің арнайы әдістерін, функцияларын шақырған дұрыс. Міне көріп отырғандарымыздай, сяут пәннің атауын сұрап,
сен объектілерінен пәннің атын енгізуге талпынатын болсақ, пәннің атын шығарған кезде, егер ол пәніміз бір ғана сөзден, мысалға математика деп берілсе, онда математика сөзі дұрыс алынады. Ал егер пәннің атауы екі немесе одан да көп сөздерден құралған болса, мысалға сұраным шығарылғаннан кейін пробелдерді ажыратып пәннің атын ақпараттық коммуникациялық технологиялар деп беретін болсақ, онда ол тек ақпараттық сөзін ғана қабылдар еді. Ал үш сөзден құралған пәннің атауын толық алуы үшін біз син объектісінің get функциясын шақырып және жылдағы алынатын символдардың санын көрсете аламыз. Мына үлкен n-нің C тілінің регистрге қарайтынын білеміз. Үлкен n-нің define-дағы тұрақты атауының үлкен n-мен жазылғандығына байланысты қолдану мүмкіндігіміз бар. Міне осындай қылып шығарылған жағдайда ғана біз ақпараттық технологиялар пәнінің атын экраннан көре алатын боламыз. Сонымен қатар кин объектісінің getLine жолды оқып алуда функциясы бар. Және сонымен қатар setW манипуляторын қолдануға да болады. Бұл мына тақырыптық файлда орналасқан, яғни пробелдік символдарды тексеру манипуляторда қарастырылған қолдануға болады. Жолдар және жолдарға қолданылатын амалдар, оны өңдеу түсінігіне тоқталатын болсақ, егер жолда жаңағы жолда өңдеу үшін символдық массивтің қолданылатынын білдік, және жолдарға жалғау, салыстыру амалдары қолданылады. Жолды жалғағанда плюс таңбасымен жазылады, немесе арнайы функция қолданылады. Плюс талғасын жолдық типті айнымалға қолданған кезімізде оны жалғау деп оқитын боламыз. Мысалға инфор сөзіне матика сөзін жалғасақ, информатика сөз шығады. Ал матика сөзіне инфорды жалғайтын болсақ не шығады деп ойлайсыздар? Әрине, матика инфор сөзі. Яғни, бірінші математикадағы плюс таңбасымен қосылғыштардың орындалатыны секілді жолға қатысты қосылғыштардың заңдылықтары орындалмайды. Бұл жерде жолдардың орны өзгерсе, бір-біріне жалғанатын қырылатын сөздің мағынасы өзгеретіні түсінікті. Сол секілді айнымалылар арқылы да жолды жалғауымызға болады. Мысалға жол 1 айнымалысына in, жол 2 айнымалысына формат сөзін алатын болсақ, және тұрақты ика сөзін жалғайтын болсақ 2 айнымалымен, онда біз еске информатика сөзін алатынымыз түсінікті. Жалпы жолға сонымен қатар салыстыру амалы қолданылады. Жолдарды салыстырған кезде сәйкес ASCII кодтары салыстырылады. Қай егер жолдардың алдымен жолдардың ұзындығы қарастырылады, салыстырылып отырылған екі жолдың ұзындығы қайсының ұзындығы үлкен болса, сол жол үлкен деп саналады. Ал егер жолдардың ұзындықтары бірдей болатын болса, онда олардың символдарының сәйкес позицияларындағы позициядағы символдардың ASCII кодтары салыстырылады. Кодына байланысты үлкен кішілігі анықталады. Яғни біздің күнделікті тұрмысымыздағы алфавит бойынша фамилияларды сұрыптау, сөздерді сұрыптау принципіне сай келеді. Жолдарды өңдеу түсінігіне келетін болсақ, жолдарды өңдеу алгоритмін құруда мынадай мүмкіндіктерді білу және қолдану қажет. Жолдар символдар үшін стандартты функцияларды символдарға арналған. Символдар жиынының реттелгендігін, динамикалық өтулер механизмін және олардың ішкі берілуін, өңдеудің негізгі әдістерін білу керек. Жолдарды өңдеудің негізгі алгоритмдері символдарды немесе символдар тізбегін кіріктіру және алып тастау, жолды іздеу, Кнут, Морис, Пратт, Бойер, Мур алгоритмдері бар, тура іздеу және тағы басқа алгоритмдері бар. Жолдарды өңдеу барысында арнайы тақырыптық файлдарда қарастырылған функциялар жиі қолданылады. String тақырыптық файлындағы функцияларға тоқталатын болсақ, міне көріп отырғандарыңыздай, жолдарды жалғау strcat, strncat жолдың бір n литерін жалғайтын, strcmp жолдарды салыстыратын, егер мына қаралып отырған жолдар кіші үлкендігіне байланысты оң, теріс немесе нөлдік мән береді. strcmp жолдың n литерін салыстыру мүмкіндігін береді. Жолды көшіру
СПУ копи сөзінен қысқартылып алынған және жолдың эннен артпайтын, аспайтын белгілі бір символдарын көшіріп алу мүмкіндігін береді. STR-LEN жолдың ұзындығын есептеу функциясы, яғни жолдың ұзындығы деп отырғанымыз жолды құрайтын символдардың санын білдіреді. Сол секілді жолдан қандайда бір литерін, яғни сайнымалысына меншіктелген литерді іздеу мүмкіндігі бар. Егер бар болса, сол литеріне көрсеткішті, ал ол символ жолда кездеспейтін болса, ну, мәнін береді. Сол секілді STR R char көрсеткішті береді. Стегі соңғы кездескен, яғни бір символ бірнеше рет кіріктілетін болса, мынау алғашқы кездесуін, ал мына STR R char функциясы S жолында C айнымалысындағы символдың соңғы енуінің көрсеткішін қайтарады, немесе жоқ болса, ол мәнін береді. Жолдарды, енді осы функцияларды қолдануына мысал келтірейік. Мысалға жолдарды көшіру мысалы. Жолдарды, мысалға программалау тілі деген жол, берілген жолды жол B деп алып программалау тілі дейтін болсақ, код көшірілген жол десек, STR copy S жолына жол бұны көшір деп тұрмыз. S-ті шығаратын болсақ, осы программалау тілінің көшірілгенін байқаймыз. STR N copy дейтін болсақ, осы жолдағы 5 символды көшір деген жағдайында S1 жолында progr символдарының тіркесінің орналастырғандығын көреміз. Жолдарды жалғау STR cut функциясы жол 1-ді жол 2-ге жол 1-ге жол 2-ні жалға және нәтижесі жол 1-ге отырғызылады. STR NCAT деген жағдайда жол 2-нің 5 символын жол 1-ге жалғау қажеттігін білдіреді. Жолдарды салыстыру барысында STR CMP функциясы бар. Жол 1-2 STR салыстыру барысында логикалық ақиқат немесе жалған мәннің бірін береді, жалған болса 0, ақиқат болса 1 мәнін қайтарады. Сол секілді жолдар бірдей ме деп STR CMP AB, яғни тең ба 0-ге деген шарт арқылы шарттық конструкцияларда еркін қолданамыз. Жалпы жолдың символдардан құралатынын білеміз, сондықтан жолдың құрамындағы литерлерді стрингтік тұрақты, литерлік тұрақты деген әңгімені біз алғашқы лекторда айтқан болатынбыз. Литер қарастырылатын болса, литердің мәнін меншіктейтін айнымалы бүтін int деп екендігін мына жерде анықтап та көрсетіп тұрмыз. C-type h тақырыптық файлында осы литерлерді өңдейтін функциялар қарастырылған. Мына жерде мұқият функцияға қарайтын болсаңыздар, жолдағы литердің әртүрлі символдан, цифрлардан, арнайы символдардан, әріптерден, жоғарғы төменгі регистрлі әріптерден құрылатынын білеміз. Сол қандай әріп екендігін тексеруге мүмкіндік беретін функциялардың қарастырып тұрғанын көреміз. Мына жерде С әріп болса 0-ге тең емес, кері жағдайда 0-ге тең. Мына жерде ISAPR жоғарғы регистрдегі әріп па, немесе кері ма? Төменгі регистр екендігі, жолдағы қандайда бір символдың цифр екенін, немесе цифр емес екендігін, тағы сол секілді пробелдігін, немесе жаңағы литерді жоғарғы немесе төменгі регистрге ауыстыру функциялары мына жерде көрсетіліп, мына тақырыптық файлда орналастырып берілген қолдана аламыз. Міне қолдану жөнінде әңгіме айтатын болсақ, аргументі әріп немесе цифрма деген дүниеге келетін болсақ, мынадай біз шартты өрнекті жазылатынын білеміз. Ислум символдың қарастырылып тұрған символдың символ ақиқат болса, онда ақиқат сөзін, әйтпесе жалған сөзін жазу шартты өрнегін көріп тұрсыздар. Сол секілді әріппе, цифрма, пробелма деген мына функциялардың қолдануына мысал келтіріп тұрмыз. Немесе if space бұл логикалық мән қайтаратын болғандықтан, бұл жерде теңдік немесе тең еместік шартын қоймай тікелей былай да қарастыруымызға болады. Жолдардың құрамында цифрлар өзге де элементтердің бар екендігін білеміз. Сондықтан жолдарды түрлендіруге қатысты функциялар бар. Мысалы үшін берілген жолдағы сан нақты сан болатын болса, жолды нақты санға
немесе бүтінге, немесе ұзын бүтін кейпіне келтіретін міне атол, атой, ато функциялары бар. Сонымен қатар, мына жерде жол орналастырылған көрсеткішке қатысты жадыны басқару функциялары бар. Сол көрсеткішіне біз көрсеткіштер тақырыбын өткенде бұл функцияларға қайта ораламыз. Және RAND жаңағы RAND MAX тұрақтысына дейінгі кездейсоқ сандарды алатындығын функциясында көрсетілді. Жолдардан іздеу, ішкі жолдарды іздеу мүмкіндіктері бар. C++ тілінде соған қатысты, іздеуге қатысты бірнеше функциялар бар. Қандай да бір жолдан ішкі символдың немесе жолдың алғашқы енуі, соңғы ел бірнеше рет қайталанатын болса, соған қатысты, міне көріп отырсыздар, strchar, strrchar, str SPN, STR, SSPN, жаңағы S2 жолына кірмейтін символдардан тұратын S1 жолының бастапқы сегментінің ұзындығын қайтарады деген секілді функциялар бар. Қарап танысуларыңызға болады. Міне, әрі қарай да функциялар жалғасуда. Мынау жолдағы жоғарғы регистрлі, яғни үлкен әріптерді төменгі регистрлі символдарына түрлендіретін функция бар. Төменгі регистр символдарын жоғарғы регистрға түрлендіретін бар. Символдардың ретіне қатынап, сол көрсеткіштерін қайтару функциясы бар. Бірнеше іздеуге қатысты, түрлендіруге қатысты функциялар қарастырылған. Сонымен қатар, жалпы C++-ның базалық элементтерін өткен кезде C++ тілінің объектілі бағытталған мүмкіндігі енгізілгенмен, объектілі бағытталған программалау пәні сіздерде қарастырылған, сол пәнді қарастыру барысында өтетін өзге де C++ тілінің жолды өңдейтін мүмкіндіктері бар. Бүгін мен сіздерге хабарлама анттам, кішкене енгізе беру мақсатында кейбір элементтерін айта өтейін. Бұл пәннің аясында біз жаңағы жоғарыда аталған мүмкіндіктерді қарап, базалық білімдерімізді бекітетін боламыз. Ал объектілі бағытталған программалау пәнін өткен кезде C++ тілінде string h, яғни тақырыптық файлында string типі қойылған. Бұл типті қолдану жол деген сөз. Қолдану арқылы жол string s болып былайша сипатталады. Ал оны алдын ала тағайындауға да болады. Міне көріп отырғандарыңыздай, айнымалы арқылы немесе тұрақты мәнін көрсету арқылы бұл нені объектінің мәнін сипаттап өтуге болады. S айнымалысына қатысты мәндер арқылы тағайындалады, немесе бірден hello сөзі S2 жолына меншіктету арқылы тағайындалады. Жолдың ұзындығын осы S объектісінің size функциясын шақыру арқылы өлшемін алуға болады, яғни символдарының ұзындығын. Жолдың элементтерін қолдану үшін S жолының тікжақшада индексін көрсету арқылы қажетті символдың шақырамыз. Мысалға, осы мына school сөзіндегі үшінші индексті элементті қарайтын болсақ, оның ой екенін көреміз. Себебі жолдың символдары 0-ден бастап нөмерленеді. Сол секілді 0-ші элементіне x-ті меншіктететін болсақ, мына s-тің орнына x. Сол секілді 1-ші индексті элементіне, яғни 2 c-дің орнына y-ті былайша меншіктетуімізге болады. Code s-пен шығаратын болсақ, school-дың орнына x, y, q сөздері алынатын білеміз. Сонымен қатар, жолды оқу үшін getLine син объектілегінен S жолын оқытып алуға манағы син объектісінің әдісі емес, getLine функциясында шақыру мүмкіндігі бар мындай өзгеше. Әрине, бұның барлығы болашақтағы пәндердің құзырында дей тұрғанмен көздеріңіз қалыптассын дегендей отырмын. Сонымен қатар, S жолына қатысты ішкі инші позициядан бастап K символды S жолынан K символды оқып алу мүмкіндігі, символдарды өшіру мүмкіндігі берілген бір позициядан бастап, С символының мәнінің алғашқы ену позициясын анықтау, немесе жолды, ішкі жолды іздеу жолдан, жаңағы жолға қандай да S1 жолын жалғау инч позициясынан бастап, S жолының инч позициядан бастап алынған қабір символын С
символын с мәнінің кайек рет қайталау арқылы алынған жолымен алмастыру мүмкіндігі бар. Replace, жаңалау, empty, жаңағы жолдың бостығы тек сверлет, бол бос жол ма, әлде жолдың мәнімет бар ма деп. Сонымен қатар жаңағы жолдан осындай өзгеде біраз функциялар бар, оның барлығын болашақта өтесіздер. Бірақ қазір қашықтан оқытып атқандықтан, сіз интернетте мәліметтерді іздеген кезде, объектілі бақытылған мүмкіндігі арқылы осындай мәліметке кездескен жағдайда, сіз бұның не екендігін ұғыну үшін қысқаша осындай анықтама беруді ұйғардым. Міне сол мына функцияларды қолдануына мысалдар алдарыңызда тұр. Жалпы классикалық түрде жоғарыда айтып өттім, жолдарды өңдеу барысындағы стандартты алгоритмдер бар. Мысалға бұйырмалы алгоритмінің жолдан іздеу, ішкі жолды іздеу алгоритмін міне тоқтай кетейін, өйткені классикалық өзге әдістерді меңгеруде басшылықта алады деп есептейм. Жолдан ішкілді іздеудегі тиімді алгоритм бұл саналады кең таралған екі нұсқасы бар. Міне бір қарапайым метод грубой сыйлы дейді. Төмендегі қарапайым әдісін қарастырсақ, берілген еш жолынан п ішкі жолын іздеу программасының фрагменті мынадай болып келеді. Мына фрагментті машинаның компилятордың атқаратын мына инструкциялар бойынша атқаратын қызметін орындай отырып, практикада біздің қарап жүргеніміздей меңгеріп алуымызға болады, немесе қысқаша былай тоқталуыма болады. Бұйырмалының қарапайым алгоритмі негізгі екі кезеңнен атқарылады. Ізделінді ішкі жол үшін ығысу кестесі тұрғызылады алдымен. Берілген сосын, берілген жолдан сол кесте арқылы ішкі жол ізделінеді. Ал бірінші кезеңінде ізделінді ішкі жол үшін ығысу кестесін тұрғызу мәселесіне қарайтын болсақ, міне мына жерде мен қысқаша оның тиянақты анықтамасын жазып қойдым. Видеоны қарай отырып, сіздер осы мына ығысу кестесінің мәнін талқылап көріңіздер. Мен бұған уақыт жібермейін. Сол құрылған гамма ізделінді ішкі жолын іздеу үшін ығысу кестесін былай құрылып тұр. Бұны құру барысында жоғардағы ережелер сақталынды. Соңғы әріп кездеспейтіндей жағдайды қарастырсақ, мысалға бір әріп кездесімді ығысу кестесі мына түрге түрленетінін аңғару қиын емес. Екінші кезеңінде берілген ішкі жолдан сол кестені пайдалана отырып, ішкі жол ізделінеді. Соған қатысты іздеп отырған ішкі жолдың элементтерінің сәйкестігі салыстыру арқылы, оған ішкі жолмен сәйкес келмесе іздеуді аяқтау немесе жалғастыру процесті мәселелері айқындалады. Міне мынау сол мысалға қатысты көшірумен көрсетіліп тұр. Мына ішкі жол белгілі бір таблицадағы алынған мәнге қатысты жылжытылып отырып, белгілі бір ығысу позицияларына нәтижеге қол жеткізіледі. Міне көріп отырғандарыңыздай, программалау тілі жолынан грамма сөзін іздеу мысалы айқындалды. Мыналарды толық мұқият зерттейсіздер деп сенемін. Жалпы осыны меңгеріп алғаннан кейін Кнут-Моррис-Пратт алгоритмі бар, КМП алгоритм деп те жазады, Рабиннің алгоритмі бар. Осыларды толықтырып өздеріңіз қызығушылық танытып зерттейді деп есептеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау шықта болыңыздар.